Қазавтожол ұлттық компаниясы Павлодар филиалы басшысының орынбасарымен орталық шығыс автожол дәлізін салып жатқан мердігер мемлекетке әрі ірі көлемде айыппұл төлейді. Павлодардың қылмыстық соты шығарған үкім осындай. Естеріңізге сала кетейік, нұрлы жол бағдарламасы бойынша Астана Павлодар Өскемен автокөлік жолының 5-1 учаскесінде құрылыс жүргізген компания өкілі атқарылған жұмысты қабылдау актісіне қол қойдыру үшін басшыларға пара берген болатын. Осы іске қатысы бар Қазавтожол филиалының басшысымен Павлодар жол лаборатория мемлекеттік мекемесінің басшысына қатысты қылмыстық іс әлі қаралып жатыр. Ал қылмысты бірден мойындап процессуалдық келісім жасаған мердігер компания өкіліне сот 6 миллион теңге айыппұл белгіледі. Ұлттық компания филиалы басшысының орынбасарына қатысты үкім мынадай. Дарабаев Медет Темирзағұлын айыпты деп санап, қылмыстық кодекстің 366-шы бабының бірінші тармағы бойынша жаза қолданылсын. Нақтырақ айтқанда, берілген пара көлемінен 20 есе көп айыппұл төлейді. Мемлекет есебіне 1 миллион 800 мың теңге қаржы өндіріліп алынсын.